Это мам. Құдайберген қария Ұлы Отан соғысының ардагері. Бірер күн бұрын мерейлі 95 жасқа толды. Екінші дүниежүзілік соғыста Мәскеу түбінде болған ұрыста жауды ойсырата жеңген кеңес сарбаздарының бірі түнде барлаушы, күндіз атқыш болып, қос міндетті абыроймен атқарған екен. Қан майданнан жауды жеңіп елге аман оралады, тек аяғынан ауыр жарақат алғаны болмаса. 26 немересі бар, 18 шөбересі бар. Екі шөпшегі бар. Аяғынан жарадал болып келген ауыр. Бір жыл госпитада жатқан, әзір аяғында осколкі бар, соғыстан қалған. Операция істеуге болмайды оған. Қариямен жүздесуге арнайы келген Ресейдің Алматыдағы бас консулы Алексей Демин ардагердің қан майданда көрген сұмдықтарын естіп, еріксіз көз жасына ерік берді. Мен бүгін адами парыздар қылып Шымқалаға келіп қалдым. Бізге бейбіт аспанды сыйлаған жанкешті батырлармен жүз көрісіп, тілдесу мен үшін айтқысыз мәртебе. Бүгінгі жастарға олардың көзсіз ерлігін, рухтылығын тілеймін. Ал Владимир Путиннен хат алған Николай Макаров есімді ардагер өзіне көрсетілген сый құрметке көңілі марқайып, ризалығын жасыра алмады. Өмірінің 98-ші жылында есту қабілеті әлсірегенмен күш-қуаты тарқамаған, соғыс жылдарының әрбір күні есімде дейді. Истребительную авиацию обслуживал кислородом всю войну под Москвой был. Кеуделері төсбелгімен көмкерілген асыл қазыналар соғысты көріп, денсаулықтарынан айырылғанына қамықпайды. Керісінше талай жылдар өтсе де батыр рухтан таймаған. Алдына сәлем беріп келіп отырған ресейлік консулмен қатар түсіру тобына да ақ тілектерін жаудырып жатты. Салтанат Пердешқызы, Марат Давлетов, Катерина Смирнова, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.